Дүние жүзі қазақтары Ертіс өңірінде бас қосты. Павлодар облысында өткен қасиетті қазақ елі халықаралық фестиваліне Түркия, Монголия, Ресей, Қытай, Өзбекстан елдерінен келген өнерпаздар қатысты. Шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылды. Қолөнер шеберлері, әншілер, жыршылар, термешілер мен ақындар өнер көрсетті. Мақсат атадан қалған мұраны насихаттау. Шеберлер ұлттық бұйымдарды жасау мен нарыққа шығару бойынша тәжірибе алмасты. Сонымен қатар саланы өндіріс түп деңгейге көтеру мәселесін талқылады. Шетелде тұратын қандастардың таланттарын анықтау, олардың мәдениет, ұлттық құндылықтарын дамытуға, оларды қазақ еліне шақыруға мақсат тұтып өткізіп отырмыз. Ұмытылмаған салт-дәстүрі, ән, жыры, күйі біздің тұрғындарға айтып, олардан да тәжірибе алмасу уақыт, дәстүріміз болсын, мәдениетіміз болсын, басқа да арым-жырым сөздеріміз осын қайта өзі орнына оралуына біз қуаныштамыз. Өндірушілердің бір түйткілді мәселесі өндірген дүниесін халық назарына қажетті деңгейде ұсынып саталмайды. Сол себептен белгілі бір деңгейге жетіп тоқырауға шырап жатыр. Сол жұмысты біраз болсын оңтайландырып, отандық өндірушілерімізге қолдау түрінде қазөнер орталығын ашқан болатынбыз. Бұл жерде отандық өнімдер өндірушінің бағасымен халық назарына ұсынылады. Дүкендер санын көбейтуді жоспарлап отырмыз.